Akırtın Gars agentliği kurastırgan Perseverance aparatının Mars'ta jürgenine bir aydın jüzü boldı. Osu uaqtta kurulgu Kızıl Galam Şarbetindegi dıbıstardı jazıp, planetadağı tozağındı dauldardı taspağa tartıp, jerge jiberip ülgüret. Sonmen qatar 30 günde zerttew jumıstarını ötküzüp, geologiyalık tajribeler jasağan. Mars kezgen kondırgının ne bitirgenin arna tilşisi de sarıptap kördü. On the surface of Mars, ready to begin seeking the signs of past life. Mars'tağı Ezra kraterine konğan Perseverance birden iske kirsti. Aynalanı suretke түсіріп, Kızıl Ғаламшар бедерін зерттеуді бастап кетті. Көп ұзамай, алғашқы тау жынысының құрамында базальттің бары анықталды. Ғалымдар оның әдетте лавадан түзілетінін айтады. Сонымен қатар әлгі құрылғы Mars'tağı дыбыстарды жазып алып, жерге жолдаған. This is the microphone. Mars'ta жүретін құрылғыға екі микрофон мен арнайы жүйе орнатылған. Соның көмегімен біз ғаламшар бетіндегі дыбыстарды жазып алдық. Көздеріңізді жұмып, өздеріңізді бір сәтке Mars'ta жүргендей сезініп, айналадағы дыбыстарға құлақ түріп көріңіздерші. Миссияның басты мақсатына тоқталар болсақ, оны әлі бірнеше ай күтуге тура келеді. Қазір инженерлер құрылғының барлық жүйесін сынақтан өткізіп, Mars'қа Perseverance пен бірге жеткізілген тікұшақты ұшыруға дайындалып жатыр екен. Біз аппараттың ұшу аумағы қандай боларын шештік. Оның ені 30 метр, биіктігі 100 метрдей болу керек. Сонымен қатар, тік ұшақтың қонуына қолайлы болатын тегіс жер іздеп жатырмыз. Осы сынақтардан кейін құрылғы өз миссиясының негізгі бөлігіне көшеді. Яғни өзге ғаламшарда өмір сүруге бола ма деген сауалға жауап іздейді. Ол үшін Perseverance кратер түбін бұрғылап, адамға қолайлы болу мүмкін тау жыныстарын алу керек. Ғалымдар осыдан 4 миллиардтай жыл бұрын Марстың бетін түгел су басып тұрған деген болжам айтады. Егер осы пайым расталса, тау жыныстарының үлгілері жерге жіберіледі. Ғани Мұқашұлы, Хабар 24.